Сақ Оралда полиэтилен құбыр шығаратын жаңа цех іске қосылды. Кәсіпкер даму қоры арқылы 600 миллион теңге несие алып, мемлекеттен қолдау болғандығын айтады. Мұндай құбырлар елімізге бұған дейін Ресей мен Қытай елдерінен тасымалданып келді. Жаңа өнім мұнай-газ өндірісінде, су, жылу, кәрі су желісінде қолданылады. Полиэтилен құбырларының өндірісте жарамдылығы кемінде 50 жыл және тот басуға төзімді. Цехта 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Жаңа жабдықты даму қоры арқылы бөлінген қаражатқа сатып алып орнаттық. Мемлекеттен алған несені алдағы 5 жылда қайтарамыз деген ойдамыз. Сапа жағынан өзгелерден кем түспейтін өнімдеріміз еліміздің барлық аймақтарында үлкен сұранысқа ие.